Армыстар 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасанқызы. Болжау жұмыстары мүлдем жасалмаған мемлекет басшысы су тасқынына қарсы шараларды үйлестіру мен оның салдарын жою жөніндегі республикалық штабтың отырысында осылай деді. Президент елдегі жағдайға қатысты үкіметке және облыс әкімдеріне бірқатар тапсырма берді. Қазір су тасқынынан төнетін қауіп сейілді деуге келмейді. Сондықтан ішкі істер министрлігінің ұлттық ұланның қарулы күштердің ұлттық қауіпсіздік комитетінің барлық күші мен құралын, оның ішінде кадрлық және техникалық ресурсын барынша жұмылдыру қажеттігін айтты. Ахуал кез келген сәтте ушығып кетуі мүмкін. Қазіргі басты міндет адам шығынына жол бермеу. Бұл орайда жіберілген қателіктер мен олқылықтарды ескеруіміз қажет, деді президент. Әрі су тасқынынан зардап шеккен адамдарға тиісті көмек көрсетілуі керектігін тапсырды. Үкіметке, құзырлы мемлекеттік органдарға және облыс әкімдеріне бір қатар тапсырма беремін. Су тасқынынан зардап шеккен адамдарға тиісті барлық көмек көрсетілсін. Бұл мақсатқа үкіметтің және әкімдіктердің резервін ғана емес, Қазақстан халқына қорының қаржысын да пайдалану қажет. Осындай жауапты сәтте еліміздегі бизнес өкілдерін халыққа қол ұшын созуға шақырамын. Апаттан зардап шеккен азаматтарға және аймақтарға барынша қолдау көрсету керек. Бұл дәл қазіргі кезінде баршаға ортақ міндет. Елдегі су тасқыны басталғалы бері 13 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Қазіргі таңда уақытша қоныстандыру пункттерінде 7 мыңға жуық адам орналастырылған. Оның тең жартысы балалар. Төтенше жағдайлар министрлігінің ақпаратынша елде 52 елді мекен көлік қатынасынсыз қалып отыр. Сондай құтқарушылар ауылдар мен үй аулаларынан 4,5 миллион текше метр су шығарған. Ол үшін 700 мың тонна инертті материал қолданылған. Апатты құтқару жұмыстарына 8,5 мыңға жуық адам жұмылдырылған. Қостанай облысының Амангелді ауылынан 56 адам эвакуацияланды. Қызылорда облысынан барған құтқарушылар азаматтарды моторлы қайықпен алып шықты. Оның ішінде ауыл маңындағы фазендадан 2 бала көшірілді. Сондай-ақ шаруа қожалықтарынан 110 бас асыл тұқымды бұзау қауіпсіз жерге айдалды. Су тасқыны салдарымен күрес жалғасып жатыр. Алматы облысының Іле ауданына қарасты Қарауой ауылы іргесіндегі көлдің суы қауіпсіз деңгейге түсті. Онда өңірлік төтенше жағдайлар департаментінің 565 қызметкері мен 100 шақты техникасы жұмыс істеді. Оларға Қарауойдағы әскери бөлімдер мен жергілікті тұрғындардан құралған 300-ден астам ерікті жағалауды нығайтуға көмектесті. Естеріңізге сала кетейік, 3 күн бұрын Іле ауданының Байкент ауылдық округіндегі 1910 жылы салынған Барашылов су қоймасының бөгетін су бұзып кеткен еді. Бұл нысан 2017 жылы 49 жылға сенімгерлік басқаруға берілген болатын. Қазір Іле ауданындағы елді мекендер мен шаруашылық субъектілерін су басу қаупі төніп тұрған жоқ. Көл суы айналмалы арық арқылы Қаскелең өзеніне құйылып жатыр, деді Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің төтенше жағдайларды жою басқармасының бастығы Ерсін Жағыпбаров. Абай облысындағы Көкпекті ауданында 2 шопан құтқарылды. Олар мал қайыруға шығып, Көкпекті өзенінің көтерілуінен қыстаққа өз бетінше қайта алмаған. Құтқарушылар 39 жастағы ер адамды Тассай Көкпекті автожолының көпірінен тауып, қайықпен жағаға шығарған. Екінші адам өзен маңындағы аралдан табылған. Ол Ми-17 тікұшағымен жағаға жеткізілді. Құтқарылғандарға медициналық көмек қажет болмаған. Ақтөбеде су тасқынынан зардап шеккендерді құтқаруға ұлттық ұланның авиация қызметі жұмылдырылды. Олар тұрғындарға гуманитарлық жүк жеткізіп, қауіпті аймақта қалған халықты тасымалдауда. Қазірдің өзінде әуе көлігімен 142 адам эвакуацияланды, оның 85-і бала. Сондай-ақ ұландық әскерилер де құтқарушылармен бірге қызмет етуде. Олар кеше ағын су арнасынан тасу мүмкін аймақтарға 250 тонна инертті материалдар жинап, су жағасына құм толы 600 қап төседі. На сегодняшний день Шығанақ Берсиев атындағы ауылдық округпен Қаратау ауылының халқын эвакуациялауға ұлттық ұлан авиациясы қамтылды. Қауіпсіз жерге жеткізілгендердің басым бөлігі қариялар, балалар мен әйелдер. Сондай-ақ ұлттық ұланның әскери бортының экипаждары Ақтөбе мен Оралда да белсенді жұмысын жалғастыруда. Ол жақта да өй көлігімен нан, су, макарон, картоп, консервілер жөнелтілді.
Су тасқыннан зардап шеккен бірқатар өңірдегі үйлердің құрылысына қолдау көрсету үшін Қазақстан халқына қоры 5 миллиард теңге көлемінде қаржы бөледі. Бірақ жергілікті атқарушы органдар объективті тексеріс жүргізіп, тесті сараптамалар нәтижесі негізінде ауылдық тұрғын үйлерді жарамсыз деп тануы қажет. Қор тарапынан 2022 жылы сәуір айында Батыс Қазақстан облысының Қаратөбе ауданында көрсетілген қайырымдылық көмек тәжірибесін ескерсек, биыл да ауылдық елді мекендерде 200-ге тарта жаңа жер үй салынуы мүмкін. Алматылықтар су басқан өңірлердің тұрғындарына гуманитарлық көмек жинай бастады. Қабылдау пункті таңертеңгі 10-нан түнгі 10-ға дейін жұмыс істейді. Су тасқыннан зардап шеккен өңір тұрғындарына қажетті заттардың тізімі жасалған. Азық-түлікпен өзге медициналық препараттар, санитарлық гигиеналық заттар, балаларға қажетті жөргектер мен телефон қуаттау құрылғылары қажет екен. Қабылдау пункті Ахмет Байтұрсынұлы көшесіндегі 22-ші үйде орналасқан. Мұнда 50-ге жуық волонтер жұмылдырылып, келген заттарды қораптарға салып, түзімдеуге көмектесіп жатыр. Алғашқы көмек сәрсенбі күні жөнелтілуі мүмкін. Кеше осы Орал қалаларына, Ақтөбе қалаларынан қажетті заттар тізімін жазып берген болатын. Жалпы біз сол тізімдерді бұқаралық ақпараттарға, жалпы әлеуметтік желілерде жариялаған болатынбыз. Ол жақта бірінші қажеттілікке қажет киімдер де бар, азық-түліктер де бар, одан бөлек көрпешелер, сонымен қатар лопаталар, етіктер деген сияқты. Соның барлығын қазіргі таңда жинап жатырмыз. Тасымалдау жағы әзірше сөйлесіп жатырмыз. Бұндай көмекті бірінші жасап тұрмын. Өзіміздің жанұяның атынан киімдер, керек жарақтар, өзім не керек деп ойладым, соларды алып келдім. Кішкене болсын қолымыздың іші тисін деп. Әлемнің бірқатар елдеріне де жауын шашын және тасқын салдарынан зардап шегіп отыр. Ресейдегі су тасқыны ие бермей барады. Бәрінен де Қазақстанмен шекаралас Приволжье федералдық округіне қиын соқты. Тұтас елді мекендер су астында қалған. Орынбор облысындағы жағдай сағат сайын өзгеріп жатыр. Төтенше жағдайға әзірлік жоғары деңгейге келтірілді. Қазірдің өзінде 250-ден астам елді мекен су астында қалды. Алтай аймағында да 500-ге жуық үйді су шайып кеткен. Тасқынға байланысты тас жолдардағы көлік қозғалысы шектелді. Тұрғындар шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. 165 адам, оның ішінде 30 бала уақытша тұрақтау орнына жеткізілген. Пәкістанның солтүстік батысында алапат тасқыннан көз жұмғандар саны 10 адамға жетті. Тағы 12 кісі зардап шеккен. 30-ға жуық үй қирады. Әсіресе Хайбер Пахтунхва аймағының тұрғындарына қиын болып жатыр. Ауыл шаруашылық алқабына зақым келді. Ауғанстанда жауын-шашын салдарынан 7 адам ажал құшты. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша табиғи апаттан 500-ден астам үй мен 1500 гектар егінге зақым келген. Тасқын зардабын Түркменстанмен шекаралас Фарьяб, сондай-ақ Нангархар мен Дайкунди провинцияларының тұрғындар тартып отыр. Қытайдың оңтүстік батысында Гуйчжоу провинциясында қалың бұршақ жауды. Табиғи құбылыс бар болғаны 5-7 минутқа созылғанмен рапс және жүгері сияқты дәнді дақылдар алқабын жайпап өтті. Мамандар бұршақтың диаметрі 69 мм-ге жеткенін айтады. Метеорологтар алдағы 2 күнде тағы 6 провинция аумағында бұршақ жауып, найзағай ойнайтынын ескертті. Желдің екпіні секундына 28 метрден асуы мүмкін. Тасқыннан зардап шеккен Бразилия тұрғындары еш жия бастады. Табиғи апат кезінде кетуге мәжбүр болған адамдар үйіне оралып жатыр. Бірақ көбінің баспанасы тұруға жарамсыз болып қалған. Жалпы тасқыннан 27 кісі құрбан болып, 7000-нан астам тұрғын қауіпсіз жаққа көшірілген еді. Ернат Мелісұлы, 24 кезет. Кәсіпкер Қайрат Сатыбалды кінәсін толығымен мойындады. Астанадағы қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сотында ол айыптау актісіндегі сомалармен келісіп, дәлелдерге қарсы шыққан жоқ. Тергеу мәліметіне сүйенсек, кәсіпкер заңсыз жолмен тапқан ақшаға шетелден мүлік сатып алып, қалғанын есеп шотына салып қойған. Сот отырысында айыпталушы шығынды өтеуге келісті. Осыған байланысты судья процесті келісім жасау мәселесін шешу үшін отырысты кейінге қалдырды. Еске салсақ, қазір Қайрат Сатыбалды жазасын Шығыс Қазақстан облысындағы колония да өтеп жатыр. Бұған дейін оның мүлкі тәркіленіп, 6 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Сондай-ақ мемлекеттік қызметте жұмыс істеуге тыйым салынған болатын.
Бүгін Елордада алқабилердің қатысуымен экс-министр Қуандық Бишімбаевқа және оның бөлесі Бақытжан Байжановқа қатысты үшінші сот отырысы өтіп жатыр. Бұл жолы 29 наурызда түсініктемесін аяқтап үлгермеген куәгер сөз бастады. Бишімбаевтың анасының жеке жүргізушісі болған Әбіл Нұрхайдар оқиға болған күні марқұм Салтанат Нүкенованың телефонын Байжановтың нұсқауымен Бишімбаев пен Нүкенованың пәтеріне апарған. Мессенджердегі деректер бойынша Байжановқа ол пәрменді Қуандық Бишімбаев берген. Нұрхайдар оқиға болған сәттен бір апта бұрын дәл сол Байжановқа көмекші болып, Бишімбаев пен Нүкенованың пәтеріндегі жөндеу жұмыстарын ұйымдастыруға атсалысқан. Сондай айыпталушы тараптың қорғаушылары Әбіл Нұрхайдардан кейін Қуандық Бишімбаевқа да сөз сөйлеуге мүмкіндік сұрады. Сот өтінішті қанағаттандырған соң куәгерден кейін кезек Бишімбаевқа берілді. Ол ешқандай кешірімге үміттенбейтінін десе де парызы болғандықтан Салтанаттың жақындарынан кешірім сұрайтынын айтты. Алайда қылмысқа қатысым бар, бірақ оны қасақана жасамадым деп өз нұсқасын алға тартты. Сот процесі кешкі сағат 6:30-ға дейін жалғасады деп күтіледі және ол жоғарғы сот парақшаларында тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Қарағанды облысының шет ауданына қарасты Ағадыр кентінде болған атысқа қатысты 28 бен 47 жас аралығындағы 4 күдікті қолға түсті. Екі тарап сөзге келіспей қалып, соны атысқа ұласқан. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Еске салсақ, 31 наурыз күні Ағадыр ауруханасына аяғында оқ жарақаты бар кент тұрғыны жүгінген. Полиция бұл дерек бойынша адам өлтіруге оқталу бабымен қылмыстық іс қозғады. Кінәлілер 10-нан 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жеке деректердің таралуына жол берген Қазақ Телеком және Эйр Астана компаниялары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Естеріңізге сала кетейік, 16 ақпанда қазақстандықтардың 2019-2022 жылдардағы жеке деректерін белгісіз біреулер жариялап жібергенін хабарлаған болатынбыз. Цифрлық даму министрлігі осыған қатысты аудит жүргізіп, нәтижелерін жариялады. Министрлік ұлттық қауіпсіздік комитетімен және мемлекеттік техникалық қызметпен бірлесіп, ақпараттық қауіпсіздіктің жай-күйіне талдау жүргізген және аталған компанияларға оқулықтарды бір жыл көлемінде жою туралы нұсқама берілді. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.